Хабарымыз жалғастырамыз. Пәтер иелері кооперативінің жұмысы тағы бір жылға ұзартылуы мүмкін. Сенат меншік иелерінің бірлестігіне көшу мерзімін келесі жылға қалдыруды ұсынды. Екінші оқылымда қаралған тиісті заң жобасы мәжіліске кері қайтарылды. Көп пәтерлі тұрғын үйлердің кондоминиум объектісін басқарудың жаңа нысандарына көшу мерзімін 2023 жылғы шілдеге дейін ұзартуда қаралған. Бүгінде Павлодарда 672 үй басқарудың жаңа жүйесіне көшті. Тұрғын үй қатынастары заңнамасына сәйкес пәтер иелері кооперативі болмайды. Оның орнына мүлік иелерінің бірлестігі құрылады. Көп қабатты тұрғын үйлер ағымдағы жылдың бірінші шілдесіне дейін ауысу керек болатын. Алайда ауысу науқаны бір жылға шегерілуі мүмкін. Қазіргі уақытта облыс бойынша барлық үйлердің 53%-ы көшіп, жаңа форматта жұмыс жасап келеді. Қолданыстағы тұрғын үй коммуналдық заңнамаға сәйкес жаңа формаға қазір көп пәтерлі үйлер жаңа формаға көшу керек. Ол жай серіктестік және көп пәтерлі мүлкелерінің бірлестігі. Қазір таңда 53%-ға дейін көп пәтерлі үйлер жаңа формаға ауысты. Жұмыс жалғасуда. Біз қазір таңда көшу бойынша жол картасы бекітілген. Сол себепті осы жол картаға сәйкес жиналыстар өткізілуде. Қазіргі уақытта Павлодар қаласына 1264 көп қабатты тұрғын үйдің 672-сі, Екібастұз қаласының 679 тұрғын үйдің 334-і және Ақсу қаласының 242 үйдің 131-і ауысты. Жаңа ережеге сәйкес әр үйді күтіп ұстауға жеке есеп шот ашылады. Пәтер иелерінің кооперативі дейміз ғой, бұрынғы КСК. Оларда бірнеше үйге қызмет көрсетіп, бірақ қана шот ашатын. Енді олардың мақсатты пайдалану өте қадағалау қиын болатын. Және де өзіңіз білесіздер, бұл ақша мақсатты пайдаланбағанда шығар. Жаңа қағида, ол жаңа бір үй, бір бірлестік, бір шот деп аталады. Бір үйге бір шот ашылады. Бұл ақшаның мақсатты пайдалануына көз жеткізуге болады. Жаңа өзгерістерге сәйкес тұрғындар жыл сайын жүргізілетін жөндеу жұмыстарын өздері атқарады. Тұрғындардың келісімімен әр үйден басқарушы өкіл сайланады. Айгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.